Біреулер бұл көлікті Hyundai деп атайды, ал екіншілері тіпті Hyundai деп те жатады. Ал негізі дилерлердің сөзінше бұл көліктің атауы Hyundai. Бүгінгі тест-драйвте Hyundai Santa Fe, эфирде драйв бағдарламасы, кеттік. Осындай дизайнде, стильде көлік 2012 жылдан бері шығарыла бастады. Ал атауы болса, Американың оңтүстігіндегі Санта-Фе қаласының құрметіне берілген. Көліктің жалпы дизайны америкалық көліктерге келет. Айтып өткенімізде, бұнда радиатор торы, мына оптикасы бәрі ірі үлкен көрінеді. Санта-Фенің қозғалтқыш көлемі 2.4, 175 аттың күші бар, 16 клапанды, сондай Қазақстанда 3.3 литрлі моторды ұсынылады. Жүк салғыш бұнда батырма арқылы ашылат, қасында артқы бене бақылау камерасы бар. Жалпы жүк салғыштың көлемі 585 литр, әдеттегідей орындықтары жатқызылат, қосымша кеңістік пайда болады. Ал бұнда астың жақта құрал сайман қоятын түрлі мынандай ұяшықтар бар. Сондай ақ қосымша дөңгілік бұнда бампердің астында орналасқан. Клиренс бұнда 185 миллиметр, қала ішінде де сыртында да жеткілікті. Мен ойымша есік бұнда мынандай, міне негізі есіктің шеті осы жерде бітетіндей болып көрінеді, бірақ мына тас балшықтан қорғайтын пластик бірге ашылады, яғни есігі өте үлкен. Өткенімізде Санта-Фенің есігі өте үлкен. Міне ашылу диапазонның өзі кең екені көрініп тұр. Жабу үшін бұлай міне еңкейіп тұрып тарту керек. Дизайн жағынан Санта-Фе өзге көліктерден аса ерекшелене бермейді. Басқа заманауи көліктерде қойылатын батырмалар бұнда да бар. Сенсорлы мультимедиалық жүйе, сондай-ақ екі аймақта климат бақылау, рульде әдеттегідей круиз бақылау, дыбысты реттеу, телефонмен сөйлесу батырмалары орналасқан. Болды. Кореялық авто өнеркәсіптің туындылары негізі бір-біріне өте қатты ұқсайды. Мысалы, Kia мен Hyundai-ға қосымша бөлшектер бір зауыттан жасалады. Мына күнқағарлардың өзі бірдей. Қаптау материалдарына келетін болсақ, бұнда есіктердің тұтқалары, сондай-ақ орындық былғарымен қапталған. Өкініштісі, бұнда жазда желдету функциясы жоқ, оның орнына мұнда жылту функциясы бар. Ортаңғы консольде сондай-ақ автоматты тежеуіштің батырмасы орналасқан.
Өзге тест-драйвтерді көрген кезінде шолушылар негізі осы Hyundai-дың көмескі шамдарына шағын көп айтат. Оның түсі ұнамайды негізінен. Қазір қатты көрініп тұрған жоқ. Мына астың жақтан көрініп тұр. Көк түсті. Негізі әрбіреудің талғамы, таңдауы басқа. Сондықтан енді менің ойымша өте жағымды түс. Түнде де шағылсат деп айтат, бірақ қызыл түсте кейде көзді шаршатып жіберетіні рас. Артқы орындықта үш ересек адам еркін сиіп кетеді, себебі бұл орындықтар ары-бері жылжытылады, мына арқасы да бүйтіп жатқызылады. Сондай қосымша функцияларға келетін болсақ, бұнда жылыту дефлекторлары орналасқан, артқы жолаушыларға арналған перде де бар. Артқы орындықтар екі деңгейде жылытылады, ол мына батырмалар арқылы басқарылады. Сондай бұнда автоматты терезені түсіру функциясы бар, көп көліктерде кездесе бермейді. Өйткені бір рет басып алсаңыз өзі ашылып жабылады, ал негізі басқаларында бүйтіп ұстап отыру керек болатын. Айтып өткеніміздей, Санта-Фе-нің қозғалтқыш көлемі 2,4 литр, 190 шақырымға дейін максималды жылдамдығы, сондай-ақ 100 шақырымдық жылдамдықты бар болғаны 11 секундта еңсереді. Hyundai маркаларында Drive Mode функциясы бар, яғни Эко спорт режимдерінде жұмыс істейді. Спортқа қойған кезде рульге салмақ түседі, сонда автоматты қорапта шапшаң сатыдан сатыға секіре бастайды. Санта-Фе-нің маған ұнағаны орындықтары өте жайлы. Бұнда бел тіреуші бар, ол электрондық түрде реттеледі. Алыс сапарда өте жақсы. Біз тест-драйвқа алғанымызға 2 сағаттай уақыт өтті. Осы уақыт аралығында біз қаланың ойық-шырықтары бар жолдарымен де жүріп өттік. Жүріс бөлігі деңгейі өте жақсы, маған ұнады. Сырттағы дөңгелектер аркасынан да қатты дыбыс шықпайды. Өзімді ыңғайлы, жайлы сезініп отырмын. Өзге де электрондық функцияларына келетін болсақ, бұнда қол тежеуші автоматты, сондай-ақ еңістен түскен кезде көмекші батырма бар, оны бассаңыз, тежеуішті баспай-ақ көлік өзі ақырын бәсең жүріп отырады. Сондай-ақ бұнда круиз бақылау, жылдамдықты реттеу функциялар бар. Жылдамдықты реттеу дегеніміз, мысалы, қала ішінде 50 шақырымнан астам жылдамдықты асырғыңыз келмесе, оны өзіңіз белгілеп қоя аласыз, яғни газды басқан кезде қозғалтқыш сол 50 шақырымнан асырмайды. Жылдамдықты белгілеп қойғанның өзінде төтенше жағдайлар болуы мүмкін, сондықтан 50 шақырымнан мысалы астам тез жүру, шапшаң жүру керек болған кезде газды шегіне дейін бассаңыз, кикдаун жұмыс істейді, яғни төтенше жағдайдың алдын ала аласыз. Санта-Фе-нің басты ерекшелігі салонның кеңдігі, яғни отбасы мүшелеріңіз көп болса, достарыңыз мол болса, онда нағыз таптырмас көлік менің ойымша.
Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман хабар 24 арнасынан драйв бағдарламасын өткізіп алмаңыздар. Жолда абай болыңыздар.